Бұл жерде енді бізде басқа, мүлден басқаша жағдай орын алып жатыр. Не істейміз? Бұл жерде қалай подход жасай, не істеуге болады? Өте сирек кездеседі. Екінің дәрежесінде логарифмнің квадраты болады. Енді бұл есепті негізі шын керек мұғалімдердің өзі кәдімгідей отырып қалатын есеп. Көп деген мұғалімдер өкінішке орай қазір бізде, иә, мектеп мұғалімдері қиналып қалып жатады. Бұл жердегі бірінші түсіну керек мәселе, қараңыздар. Жақсылап тыңдаңыздар. Мынау квадрат деген не өзі? Квадрат деген өзіне өзін екі рет көбейту. Мысалға 3-тің квадраты деген 3 пен 3-тің көбейтінсі. Сол мағынаны қолдана отырып мен былай түсіндірейін. Мынау логарифм 2-нің квадрат деген ол көбейту мен көбейту. Екеуін бір-біріне көбейту. Мінекей. Иә, так, қазір көшіріп жаза салайық бәрін қайтадан. Енді бұл нешін олай жазып отыр? Бізде дәрежені дәрежеге шығару деген қасиет бар, бір қайталап жазып жіберейін. Ол қандай? Ол А-ның N дәрежесін M деген дәрежеге шығарған кезде не істейді? Бұл екеуі көбейтіледі ғой. Дәл сол сияқты. Мынау бізде көбейтіліп тұрғандықтан былай жаза салуға болады. Яғни мына жерге былайынан жақшақ қойып, дәрежені дәрежеге шығару деп түсінуге де болады. Бұдан не түсінеміз? Мына екеуі қысқарады бізде қасиет бойынша. Сонда не қалады? X-тің логарифм 2 негізде X дәрежесі қалады. Ал мына жерде не тұр? Дәл сол тұр. Екеуі бірдей ғой мына екеуі. Мына екеуі бірдей. Екеуі қосылса, онда 2X логарифм 2 негізде X шығады. Тең 32-ке. Енді не істейміз? Енді 32-ні 2-ге бөліп жіберсек, x-тің логарифм 2 негізде x дәрежесі тең болады қаншаға? 16-ға. Енді логарифм деуге болады екі жақты. Так, қандай негізбен логарифм дейміз? 2 деген негіз. Сонда былай жазамыз есепті ары қарай. Екі жаққа да логарифм 2 негізді жай ғана тіркеп жазам. Міне, 16-ның алдына да жай ғана логарифм 2 негізді былай тіркеп жазам. Сонда мынау алдына шықса, дәреже алдына шығып кетеді, 2 негізді x шығып кетеді. Не қалды мына жерде? Логарифм 2 негізді x қалды. Тең 2-нің қанша дәрежесі? 16. Бұл бізде 4-ке тең логарифм мәні. Ал мынау бізде а демей-ақ, иә, екеуін көбейтсек не болады бізде? Квадрат болады. Логарифм 2 негізді x-тің квадраты тең 4-ке. Ал бұны түбір астына алған кезде бізде қазір 2 жауап шығайын деп тұр. Өйткені бұл бізде плюс минус 2, 4-тің түбір астысы. Ондай болса бір жауапты жазатын болсақ, 1. Онда мынау не істейміз? Бірінші плюс 2 деп алатын болсақ, онда x тең болады 2-нің квадраты 4-ке. Екінші логарифм 2 негізді x-ті минус 2 деп алсақ, ол x тең болады қаншаға? 4-тен 1-ге. 2-нің минус 2 дәрежесі 4-тен 1. Жауап мінекей 2 шығады екен. Міне, бұл өте сирек кездеседі, сондықтан ең соңында түсіндіріп отырмын. Осымен біз жалпы логарифмге байланысты ұбытыда келіп жүрген 99-95% есептердің бәрін талқылап шықтық. Осылардың шығару жолын, мағынасын түсінсеңіздер, ешқандай есеп логарифмге байланысты ұбытыда қиындық туғызбау керек сіздерге. Жақсы? Онда келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.